саламатсыздар ма бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы көп қолданушылық мәліметтер қорын басқару жүйелерін жүзеге асыру кезінде қолданылатын әр түрлі архитектуралық шешімдер жоспар бірінші орталықтандырылған архитектура екінші файл сервер архитектурасы үшінші клиент сервер архитектурасы мәліметтер қоры ұғымы әуел бастан бірнеше қолданушылары бар көптеген есептерді шешу мүмкіндігі бар деп болжалды яғни осындай мақсатта пайда болған кезден бастап осындай мақсаттар қойылды осыған байланысты заманауи мәліметтер қорын басқару жүйелерінің маңызды сипаттамасы жұмыстың көп қолданушылық технологиясының бар болуы осындай технологияларды түрлі уақыт мезетінде әртүрлі жүзеге асыру есептеу техникасының негізгі қасиеттерімен де сонымен қатар бағдарламалық қамтаманың дамуымен де байланысты енді осы технологияларға хронологиялық ретпен қысқаша сипаттама бере кетейік біздер жаңағы жоспарда көрсетілгеніміздей көп қолданушылық режимде жұмыс жасаудың үш түрлі архитектурасы бар орталықтандырылған архитектура файл сервер және клиент сервер архитектуралары енді осылардың әр қайсысына жеке жеке тоқталатын болсақ бірінші архитектура түрі ол орталықтандырылған архитектура мына сызбадан көріп отырғандарыңыздай бұл жерде мәліметтер қорын басқару жүйесіне қатынау бір компьютерде жеке компьютер арқылы жүзеге асырылады бұл технологияны қолдану кезінде яғни мәліметтер қоры мәліметтер қорын басқару жүйесі және қолданбалы бағдарлама барлығы бір компьютерде мейнфрейм немесе дербес компьютерде орналасады ұйымдастырудың мұндай тәсілі үшін желінің қолдану қажет емес және барлығы автономиялық түрде орындалады яғни өздеріңіз көріп отырғандай бізде мәліметтер қорын басқару жүйесі бар Ә, және осында орналасатын деректер бар және ә, осы деректерді өңдеуге арналған қолданбалы бағдарлама болады осылардың барлығы да бір компьютерде орналасады ә, бұл архитектураның жұмысы келесі түрде құрылған яғни мынадай төменде көрсетілгендей ретпен орындалады бірінші файлдар жны түріндегі мәліметтер қоры компьютердің қатты дискінде орналасады сол компьютерде мәліметтер қорын басқару жүйесі және мәліметтер қорының жұмысына арналған қосымшаларда да орнатылады қолданушы қосымшаны жүктейді қосымша мен ұсынылатын қолданушы интерфейсін пайдалана отырып ол ақпараттарды іріктеу немесе жаңарту үшін мәліметтер қорына қатынауды басшылық етеді төртіншіден мәліметтер қорына барлық қатынаулар мәліметтер қорын басқару жүйесі арқылы жүреді олар мәліметтер қорының физикалық құрылымы туралы барлық мәліметтерді өзінің ішінде бумаларда орналастырады бесіншіден мәліметтер қорын басқару жүйесін қолданушылар сұраныстарын орындауды қамтамасыз ете отырып мәліметтерге қатынауды басқарады алтыншы нәтижені мәліметтер қорын басқару жүйесі қосымшаға қайтарады жетінші қолданушы интерфейсін қолдана отырып қосымша сұраныстардың орындалу нәтижесін бейнелейді мұндай архитектураға db 2 oracle inгrес мәліметтер қорын басқару жүйелерінің бірінші нұсқаларында қолданылған болатын жұмыстың көп қолданушылық технологиясы мультибағдарламалық режиммен немесе уақытты бөлу режимімен қамтамасыз етіледі мультибағдарламалық режим деп отырғанымыз бір уақыт мезетінде процессор және сыртқы құрылғылар жұмыс жасай алады мысалы бір қолданушының қолданбалы бағдарламасында сыртқы жатыдан деректерді оқу жүріп жатса басқа бір қолданушының бағдарламасы процессормен өңделіп жатуы мүмкін бұл бізде мультибағдарламалық режим ал уақытты бөлу режимі деп отырғанымыз қолданушыларға кезекпен уақыт беріледі олардың бағдарламаларын орындау үшін мұндай технологиялар үлкен эемдердің үстемділігінің уақытында таралған болатын бұл үлгінің негізгі кемшілігі қолданушылар саны өскен сайын өнімділіктің ә, күрт төмендеуі болып табылады есептердің қиындығының жоғарылауы дербес компьютерлердің және локальды есептеу желілерінің пайда болуы ә, жаңа архитектураның пайда болуына әкелді яғни бұл архитектура файл сервер архитектурасы желілік рұқсаты бар мәліметтер қорының бұл архитектурасында мәліметтер қорының файлдары сақталатын бөлінген сервер ретінде компьютерлердің біреуі тағайындалады қолданушылар сұранысына сәйкес файл серверден файлдар мәліметтерді өңдеудің негізгі бөлігі жүзеге асатын қолданушылардың жұмыс бекеттеріне жіберіледі орталық сервер мәліметтердің өзін өңдеуге қатыспайды негізінен тек қана файлдарды сақтаушы қызметін атқарады енді осы файл сервер архитектурасының құрылымын қарастырайық бұл жерде көріп отырғандарыңыздай бірнеше клиент компьютерлері болады және бір компьютер файл сервер файлдық сервер ретінде тағайындалады файлдық серверде мәліметтер қоры орналасады қалған клиент компьютерлер қолдан қолданбалы бағдарламалардың көмегімен осы файл серверде орналасқан деректерге қатынайды бұл архитектураның жұмысы келесі түрде орындалады қадамдармен көрсететін болсақ бірінші мәліметтер қоры файлдар жиыны түрінде арнайы бөлінген компьютердің қатты дискісінде орналасады яғни файлдық серверде екінші клиенттік компьютерлерден тұратын локалдық желі болады олардың әр қайсында мәліметтер қорын басқару жүйесі және мәліметтер қорымен жұмыс жасайтын қосымшалар орнатылған үшінші клиенттік компьютерлердің әр әрқайсысына қолданушылардың қосымшаларды жүктеу мүмкіндігі бар қосымшамен ұсынылған қолданушылық интерфейстерді пайдалана отырып ол мәліметтер қорына қатынауды ақпараттарды сұрыптауды немесе жаңартуды орындай алады мәліметтер қорына қатынаулар мәліметтер қорын басқару жүйесі арқылы жүреді ол файлдық серверде орналасқан мәліметтер қорының физикалық құрылымы туралы барлық мәліметтерді бумаға жинайды одан кейін бесінші мәліметтер қорын басқару жүйесі файлдық серверде орналасқан деректерге қатынауға басшылық етеді соның нәтижесінде мәліметтер қоры файлдарының бір бөлігінің клиенттік компьютерде көшірмесі алынады және өңделеді ол қолданушының сұранысын қамтамасыз етеді алтыншы қажет болған кезде мәліметтер мәліметтер қорын жаңарту мақсатымен файлдық серверге кері қайтады нәтижесін мәліметтер қорын басқару жүйесі қосымшаға қайтарады және қолданушы интерфейсін қолдана отырып қосымша сұраныстардың орындалу нәтижесін бейнелейді бұл бізде файл сервер архитектурасы бойынша жүргізілетін жұмыстардың реттілігі бұл архитектураның да өзіндік кемшіліктері бар біріншіден бір деректерге бірдей уақыт мезгілінде көптеген қолданушылардың қатынауынан жұмыстың өнімділігі кенет төмендейді себебі деректермен жұмыс жасап отырған қолданушы жұмысын аяқтағанға дейін күту қажет кезекпен бір қолданушы жұмыс жасап жатқан кезде екі келесі қолданушы оның жұмысын аяқтауын күтеді кері жағдайда бір қолданушылармен жасалған басқа қолданушылармен өзгертілген өзгертулер өшірілуі мүмкін яғни егерде бұл жұмыс аяқталғанға дейін күтпеген жағдайда онда басқа қолданушының жасаған өзгертілулері өшіріліп қалуы мүмкін екіншіден мәліметтер қорына рұқсат кезіндегі барлық ауыртпалық клиент қосымшасына түседі себебі кестедегі ақпаратты іріктеуге сұранысты беру кезінде мәліметтер қорының барлық кестесінің көшірмесі клиенттік машинаға алынады бірінші және сол іріктеу жұмыстары клиенттік компьютерде жүзеге асады осылайша клиенттік компьютерлер және желі ресурстары тиімсіз жұмсалады да нәтижесінде желілік трафик өседі және қолданушы компьютерінің аппараттық қуаттылығына да талап жоғарылайды яғни желі бойында барлық мәліметтер түгелімен айналып жүреді бұл желіге күш түсіреді үшіншіден файл сервердегі мәліметтер қорында тікелей аспаптық құралдардан тұратын қосымшаларға тоқтамай жеке кестелерге өзгерістер енгізу қайда жеңілдеу мұндай мүмкіншілік іс жүзінде мәліметтер қоры басқару жүйесіндегі мәліметтер қоры физикалық ұғымға қарағанда логикалық ұғымға жақын болып кетеді осының барлығы зиян келтіру тұрғысынан да немесе қате өзгерістер енгізу тұрғысынан да қауіпсіздік деңгейінің Ә, төмендігі туралы айтуға мүмкіндік береді ә, төртіншіден транзакцияның жеткіліксіз дамыған аппараты бір жазбаға бір уақыт мезетінде өзгерістер енгізу кезінде ақпараттың мағыналық және сілтемелік тұтастығының бұзылуындағы ықтимал қате өзінің қызметін атқарады бұл да бір кемшілігі болып есептеледі ә, файл сервер архитектурасында да біршама кемшіліктер орын кейін Ә, клиент ә, сервер технологиясы клиент сервер архитектурасы қолданысқа ене бастады ә, клиент сервер технологиясын қолдану бір желіге біріктірілген олардың біреуі ерекше басқарушы қызметін атқаратын яғни желі сервері болып табылатын біршама компьютерлер санын талап етеді мына сызбадан көріп отырғандарыңыздай ә, клиент сервер архитектурасы бұл жерде бірнеше клиенттік компьютерлер бар және де бір компьютер сервер бар енді файл серверден артықшылығы бұл жерде сервер компьютерде деректер сақталады және sql серверлер қосымша sql серверлерде сұраулар орындалады толығырақ қарастыратын болсақ компьютердегі сервер қашықтағы сервер деп аталады ал клиент бұл клиент қосымша деп аталады қолданушы қосымшасы мәліметтер алу үшін клиент қосымша сұрауды құрады ә, мәліметтер қоры орналасқан қашықтағы серверге жібереді сұрау реляциялық мәліметтер қорын қолданғанда серверге енудің стандартты құралы болып табылады және SQL тілінде құрылады сұрау түскеннен кейін сұраныс түскеннен кейін қашықтағы сервер оны SQL серверге жібереді SQL сервер бұл мәліметтер қорын басқаратын және сұраудың орындалуы мен оның нәтижесі қажет мәліметтердің клиентке жіберілуін қамтамасыз ететін программа яғни сұрауды өңдеу қашықтағы серверде орындалады бұл жерде клиент сервер архитектурасында клиент қосымшаның және сервердің өзіндік атқаратын функциялары бар клиент қосымшасының функциялары серверге сұраныстарды жіберу серверден алынған сұраныс нәтижелерін түсіндіру нәтижелерді белгілі бір формада қолданушы интерфейс арқылы қолданушыларға ұсыну ал серверлік бөліктің функцияларына келетін болсақ клиент қосымшасынан сұраныстарды қабылдау мәліметтер қорында сұраныстарды тиімдеу және орындау нәтижелерді клиент қосымшасына жіберу қауіпсіздік жүйесін қамтамасыз ету және рұқсатты шектеу мәліметтер қорының толықтығын басқару жұмыстың көп қолданушылық режимінің тұрақтылығын жүзеге асыру яғни бұл жерде қарап отырсақ серверлік бөліктің функциялары көбірек болып келеді клиент серверлік мәліметтер қорын басқару жүйелеріне Microsoft SQL Server, Oracle, Infomix, DB2, Interbase және тағы басқа бағдарламалық жүйелерді жатқызуға болады Ә, клиент серверлі ә, архитектурасының артықшылықтарына тоқталып өтейік біріншіден тек қажетті ақпараттан алшақтатылғандықтан желіге түсетін күш азаяды екіншіден барлық клиенттердің сұрауларын өңдеу серверде орналасқан бір компьютерде орындалатын болғандықтан ақпарат қауіпсіздігі қамтамасыз етіледі сервер барлық қолданушыға мәліметтер қорын қолданудың ортақ ережелерін орнатады түрлі қолданушылардың бір жазбаны кез келген уақытта өзгертуіне тыйым сала отырып клиенттерге мәліметтерге ену режимін басқарады клиенттердің мәліметтерге ену режимін басқарады үшіншіден клиенттік қосымшаларда мәліметтер қоры және оған енуді шектеуді басқаруды қамтамасыз ететін код болмағандықтан қосымшаның коды жеңілдейді бұл жерде код тек қана сервер компьютерде орындалады Та, ал енді бұл архитектураның кемшілігіне келетін болсақ аппараттық және бағдарламалық жасақтамаларға жоғары финанстық шығындарды жатқызуға болады сонымен қатар әртүрлі орындарда орналасқан клиенттік компьютерлер санының көптігінен барлық клиенттік компьютерлерде клиенттік қосымшаларды уақытылы жаңартулардың белгілі бір қиындықтарын тудыру осы мәселелерді жатқызуымызға болады дегенмен осы айтылған кемшіліктерге қарамастан осы үш архитектураның ішінде жиі қолданылатыны және тиімділігі жағынан да бұл осы соңғы айтылған клиент сервер архитектурасы болып табылады әдеттегідей ә, әдебиеттер тізімі берілген осымен дәрісіміз аяқталды назарларыңызға рахмет